Забор жырлары көне өсиеттің бір кітабы. Жаратқан еге сенген израильдіктер күнделікті өмірлерінде, қайғырған кездерінде, қиын кездерінде және қуанған кездерінде жырлар жазған. Сондай кездер болған сайын Құдайға айтқан әндері осы забор жырлары. Егер жырлардың алдында мерзімімен ауа райы жазылған болса, біздің жазатын күнделігімізге ұқсайды екен. Забор жырларында тек өз жағдайларын ғана жазған емес. Сол жағдайда өздерінің қандай сезімде болғанын егжей-тегжейлі жырлаған. Кейде қиыншылық көргендерін жырлап, ал кейде алғыс айтқан екен. Забор жырларының авторы өзімде болған осындай жағдай арқылы Құдайға жақындап бардым. Осындай жағдай арқылы Құдай мен кездестім деп айтқан. Қиын кездерде Құдайға дұға ететін болған, ал қуанған кездерінде Құдайға алғыс айтатын болған. Болашаққа дұға етсе, Құдай жолды көрсетті. Адал еңбек етпеген әдеті туралы Құдайға айтып, адалдық сұрап тырысқан жағдайда өмірлік әдеттері өзгерген. Өзіне келген жағдай туралы және өз ойы мен сезімін Құдайға білдірген сайын, Құдай өзіне тәлім беріп, жұбатып, жігер берген соң, Құдайға жақын болған батаға ие болдым дейді автор. Көптеген адамдар үшін бақыт деген ұзақ өмір сүріп, бай болып, уайымсыз тыныштықпен өмір кешіп, өмірден өту. Алайда киелі кітап тыныштық, байлық, амандық бата емес. Біздің басымыздан өтетін барлық жағдай ішінде Құдайға жақын болуды бақыт дейді. Сонда біз өмірімізде Құдайға қалай жақындай аламыз? Құдайға жақын болатын бақытқа қалай ие бола аламыз? Мұның жауабы Құдайдың сөзін оқу. Бүгінгі сөз Забур жырларының бірінші тарауында Құдайға жақын болу үшін Құдайдың сөзін күні-түні қайта-қайта оқып ойлану дейді. Сондай адам су жағасындағы ағашқа ұқсайды дейді. Су жағасындағы ағаш күн сайын су ішіп, жапырақтары кеуіп сембейді, қайта мерзімінде жемісін береді. Осылайша біз күнде-күнде Құдайдың сөзіне шөлдеп, қайта-қайта ішетін болсақ, біздің аузымыздан Құдайдың сөзі шыға береді. Сонда біз Құдайдың сөзі арқылы жеміс беретін боламыз. Забор жырларының авторы осындай өмір бақытты дейді. Бәріміз су жағасындағы ағаш сияқты бақытты өмірге ие болуымызды қалаймын. Құдайдың өзіне беретін сыйын ғана бақыт деп санамай, оның сөзіне әрдайым жақын болатын бақытқа ие болайық.